Түлкінің күлкісі. Елпеңдеп жүгіріп келе жатқан түлкінің сирағы Саршұнақтың ініне түсіп кетіп кептеліп қалады. Қанша әуреленсе де қайта тартып шығара алмайды. Інінде жатқан Саршұнақ сұғынып тұрған түлкінің табанын қытықтай бастайды. Қытыққа шыдай алмаған түлкі өзінен өзі ыржыңдап күле береді. Сөйтіп күліп тұрғанда қасына қасқыр келеді. О, түке, неге күле бересің? Қандай қызық көрдің? Ой, Қасеке, әлемде болып жатқан қызықты көрсек, сенің де шешілең қатар еді. Бұған қасқыр нанып қалады да, сол қызықты өз көзімен көргісі келіп ынтығады. Қане, маған да көрсетші. Ол үшін мына тесікке аяғыңды тығып, тура қарсы алдыңнан көз алмай қарап тұруың керек. Ендеше бұлай тұр. Деп қасқыр кимеліп кеп түлкінің аяғын інінен суырып алады да өзінің жуан түкті сирағын сұғып жібереді. Мұны көріп ініндегі Саршұнақ ойланып қалады. Жаңа қытықтап едім, сонда да кетпей қойды. Енді мұның аяғын екінші рет ініме сұқпастай қылайын бәлем. Деп қасқырдың өкшесін кеміре бастайды. Қасқырдың жанын көзіне көрініп, түлкіге жалынады. Досым, құтқара көр, досым! Дүние кезек деген осы. Өзің малды қалай жеуші едің? Енді сені де біреу сирағыңнан кеміріп көрсін. Деп түлкі алды-артына қарамай кете беріпті.